Таразда прокурорлар арасында футболдан сайыс өтті. Бұл додаға өнерімізден түкпір-түкпірінен жиналған қадағала органдарының қызметкерлері қатысты. Олар 8 командаға бөлініп, өз ара мықтын анықтады. Прокуратура қызметкерлері аяқ топтан сайыс ұйымдастыруды жыл сайынғы дәстүрге айналдырған. Жарыстың ашылу салтанатында сөз алған қала әкімінің орынбасары ойыншыларға сәттілік тіледі. Кәсіби мереке Қазақстан Республикасы прокуратурасы күнімен шын жүректен қала әкімінің және әкімдіктің атынан құттықтаймын. Прокуратура органдары еліміздің әл-ауқатының артуында басым рөл атқара отырып, ел конституциясында бекітілгендей аса маңызды орган, заңдылықтың, құқықтық тәртіптің, азаматтардың және мемлекеттің заңды мүдделері мен құқықтарын қорғаудың, құқық бұзушылықтар мен сыбайлас жемқорлыққа қарсы күрестің кепілі екен анық. Сондықтан сіздерге денсаулық, амандық тілеймін. Тартысты бәсекеге тараздықтардан өзге облыс аудан прокуратурасының қызметкерлері қатысты. Қатысушылар 8 командаға бөлініп, айналма жүйесі бойынша ойынды бастап кетті. Бүгінгі біз мынау прокуратура күнінің тойлауына байланысты бүгінгі таңдан осындай жарыс ұйымдастырып отыр. Біз облыстық прокуратура командасы атынан келіп отырмыз. Бұл жарыста өзіміздің басқа да командалар арасындағы бағымызды сынап, күшімізді сынап, осы жарыста команданы анықтау үшін жиналды. Спорттық сайыста үздік қақпашы, үздік қорғаушы, үздік шабуылшы, үздік ойыншы, үздік сұрмерген номинациялар бойынша марапатталды. Ал бас жүлде Жамбыл облысының прокуратурасына бұйырды. Екінші орынды ардагерлер командасы еншіленсе, үздік үштікті құқықтық статистика және арнайы есепке алу жөніндегі басқармасы түйіндеді. Тахмина Талбжан, Ислам Худиярбек, Ерболат Жақаш, 77 News.